Республика күні елдің мемлекет құру жолындағы тарихи қадамының символы болуы керек. Әрине, тәуелсіздік күнінің бастапқы мәні сақталады. Бұл күн мемлекеттік мереке болып қала береді, бірақ тәуелсіздік алуға зор үлес қосқан ұлттық батырларымызға тағзым күні ретінде атап өтілуі керек. Бұл мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың сөзі. Республика күні зор маңызға ие, сондықтан бірқатар мемлекеттік наградалар Республика күні қарсаңында табысталды. Қадірменді қауым, отанға деген сүйіспеншілік ұрандаған сізден емес, нақты сізден көрінеді. Еліміздің дамуына табанды еңбегімен үлес қосып жүрген азаматтар әрдайым құрметке ие. Осы ұлық мереке қарсаңында ерлігі мен еңбегін ел мойындаған өздеріңізді азаматтарды президентіміз мемлекеттік наградамен марапаттау туралы жарлыққа қол қойды. Сіздерді осы марапаттарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Марапат иелерінің бірі жеткерген ел емес, Шалқар өңірінің тумасы, инженер құрылысшы. Тәжірибелі маман Шалқар ауданының құрметті азаматы, 72 жасына дейін құрылысқа жауапты мекемелерді басқарып, ауданның өркендеуіне үлес қосқан. Колледж директоры болып, жастардың білімі және тәрбиесімен де айналысқан. Ерен еңбегі үшін медалін кеудеге тақты. Республика күні құтты болсын. Еліміз сол аманшылықта, жақсы жағдайда ғұмыр кеше берсін. Алдағы уақытта біз жастарға тілейтін тілегім, жастар сол егеменді Қазақстанның, тәуелсіз Қазақстанның соларға қызмет жасайтын елге белгілі азамат болып өсулеріне, елді құрметтеулеріне, көк байрақты жоғары көтерулеріне тілектестігімді білдіремін. Мереке құтты болсын. Ал Janibek Qabdu Aliyev жауынгерлік ерлігі үшін медалін иеленді. Ұшқыш әскери салада 29 жыл қызмет етіп келеді. 46 жастағы азамат талай құтқару жұмыстарына қатысып, маңызды жұмыстардың бел ортасында жүрген. Көктемгі су тасқыны кезінде де тынбай еңбек етті. Ол арманына жеткен жан, себебі бала күннен ұшқыш болуды армандаған. Бұл енді бала кезден де арман, ұшқыш боламыз едік, армандап сол осы Ақтөбе жоғары әскери әуесал училищесіне оқуға түскен болды. Осы Ақтөбеде бітіп тамамдағам 99 жылы. Қазір осы әскери институтта қазір жұмыс қызмет атқарам осында. Білім саласының білікті мамандары да мемлекеттік наградаға ие болды. Олардың қатарында Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің оқытушысы, филология ғылымдарының кандидаты, доцент Нұрдаулет Алдашев бар. Оқытушының ел дамуына үлес қосып жүрген шәкірттері жетерлік. Өзі де әлі күнге дейін білім берумен қатар тіл мәртебесін биіктету жолында еңбек етіп келеді. Халықаралық қазақ тілі қоғамының Ақтөбе қалалық филиалының төрағасы. Оқытушыны бұл жолға бағыттағандардың бірі әйгілі ағартушы ғалым, ұстаз Мұхтар Арын. Мемлекет қайраткері 1989 жылы Нұрдаулет Алдашев атты жас маманды жұмысқа қабылдаған. Сол жас жігіт бүгінде тәжірибесі толыққан маманға айналып, ерен еңбегі үшін медалін алды. Қазіргі уақытта сол қазақ тілі мен әдебиеті мамандығында сабақ беремін. Енді әрине ғылыми еңбектер, жазылған оқулықтар, монографиялар бар, Құдайға шүкір. Дегенмен де қазіргі уақытта жастарға білім беру саласында осы уақытқа дейін тынбай жұмыс жасап келе жатырмын. Жиында бір ақтөбелік Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері атағын алды. Ол Мирас пен Құралай отбасылық дуэтінің мүшесі, белгілі әнші Мирас Қайырбекұлы. Баршамызға республика күні құтты болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, еліміздің болашағы жарқын болсын дейміз. Құтты болсын баршамызға мереке. Екіншіден, енді мен жалпы өзім Ақтөбе қаласында, облыста біраз еңбек жасадым басында. Филармонияда жұмыс істедік, колледжде сабақ бердік, институтта сабақ бердік. Содан кейін Алматыға көшіп, Алматыда Жүргенов өнер академиясында 12 жыл жұмыс істеп, Алматыда Алматы облысы мәдениет басқармасына қарасты Алатау әуендері ұжымының әнші болып қазір әлі де жұмыс істеп келе жатырмыз. Сол бүкіл еңбегіміздің бәрін ескере отырам. Осы Ақтөбе облысының әкіміне рахмет, туған жеріме, өлкеме рахмет. Себебі осы Ақтөбе облысы ұсыныс жасап, сол міне Құдайға шүкір, президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев қолын қойып, сол тізімнің ішінде менің де фамилиям болып, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері атағына ие болып жатырмыз. Полиция полковнигі Жұбандық Қысматұлла ерен еңбегі үшін медалін алды. Ол ішкі істер министрлігінің құрметті қызметкері. Бұл мереке бәрімізге жақсы сезім білдіреді. Тәуелсіздігіміздің туын көтереді. Сол тәуелсіздігіміз арқашанда өрлей берсін. Еліміз ашық болсын, аспанымыз тыныш болсын, халқымыз тоқ болсын, тек жақсылық болсын. мереке бәріңізге құтты болсын. Жалпы республика күні қарсаңында 50-ге жуық ақтөбелік мемлекеттік наградаға ие болды. Нұрбол Жауынбаев, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.